Қазақ еліне плюс бір ауыздан авария болып, артынан кешіріммен құтылған депутат. Алдымен арнаға жазыл, лайк бас, мал монологын бастайды. National Geographic'тің бағдарламасына әбден тойып алған Самат Нұртаза дегеннің әңгіме сиқын қара. Депутаттарды зебраға, ал журналистерді оңтайлы сәтін күтіп, атылатын қолтырауынға теңепті. Әй, бірақ мына қазандай басын қандай қолтырауынның болмасын, аузына сыймайды ау. Бақа, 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 бақ балчақ, бақа, бақа, балчақ. Тыныш жатқан бүркіттің артын шұқып үркіттінің кері келді. Тілшілердің сынынан сасқан Самат сөзінен секіріп, постын өшіріп, үрпие қалды. Қалжың еді ғой деп, аузына тосқан микрофонға міңгірледі. Жалпы адамзаттың өмірінде хайуанатпен, табиғатпен байланыстар өте көп. Соны салыстырмалы түрде философияда жазған, бірақ та енді оны түсінбесе.